Барлықтарыңызға сәлем! Бүгін бізде Темуға байланысты керемет жаңалық. Тему жаңа қолданушыларына арнап 45 мың теңге жеңілдік купон жиынтығын ұсынуда. Бұл тапсырысты қалай рәсімдеуге болады, дәл қазір көрсетемін. Ең алдымен Жаңа пост қосымшасының жоғарғы жағындағы баннерге басыңыз. Толығырақ батырмасындағы жүктеу сілтемесіне өтіп, Тему қосымшасын жүктеп алыңыз. Жүктегеннен кейін Темуға кіріп, «Сіз» батырмасына өтеміз. Осы жерде «Купондар мен ұсыныстар» бөліміне кіреміз. Және соңғы қадам: сатып алғыңыз келген тауарларды себетке қосып, төлем жасау бетіне өткен соң, берілген купондардың ішінен қалағаныңызды таңдап, төлем жасай аласыз. Тему платформасы 45 мың теңге жеңілдікті үш купонға бөліп ұсынуда. Біріншісі: егер тапсырыс сомасы 45 мың теңгеден асса, 15 мың теңге жеңілдік. Екіншісі: тапсырыс сомасы 24 мың теңгеден асса, 12 мың теңге жеңілдік. Және үшіншісі: тапсырыс сомасы 35 мың теңгеден асса, 6 мың теңге жеңілдік ала аласыздар. Бұл жеңілдіктердің жалпы сомасы 45 мың теңгені құрайды. Және сіз тапсырыс жасаған кезде осы үш купонның өзіңізге ыңғайлысын, біреуін таңдай аласыздар. Тек біреуін ғана қолдана аласыздар деген сөз емес, жалпы үшеуін де қолдана беруге болады. Құттықтаймыз! Сіз 45 мың теңгелік купондар жиынтығын сәтті түрде алдыңыз. Және ескерту: жеңілдік купонды алғаннан кейін тек 24 сағат арасында ғана жарамды болады. Дәл қазір Жаңа пост қосымшасы арқылы Темуды жүктеп, осы 45 мың теңгелік жеңілдікті алып үлгеріңіз. Достарыңызбен міндетті түрде осы ақпаратпен бөлісіңіз.